Әділдік пен турашылдықты ту еткен қасиеттен ада болып бара жатқандаймыз. Алаған қолым береген дегенің үстемдік еткені ме? Я, бұл айта-айта Жамал апайымызды қарт айтқан мәселе. Сондықтан болар қазір қоғамда парасыз бір жұмысыңды бітіру мүмкін емес деген қасаң пікір қалыптасқан. Жемқорлықтың тамыры тереңдеп кеткеннің белгісі ме? Қасіреттен қалай құтыламыз? Президент пәрмен берді, енді төрелікті айтатын судьялардан бастап тазартылады. Дәрежелері теңестіріліп, қазылар қауымы қайта іріктеледі. Ассаламу алейкум, эфирде президент пәрмені сіздермен бірге, мен Жұрағат Баман. Судьялардың өзі кейде жаза басып жатады. Соңғы 5 жылда 17 судья пара алғаны үшін абақтыға жабылды. Осының өзі сот жүйесінде қолы былғанған адамдардың барын көрсетті. Көптеген сот төрағасы лауазымы судья лауазымы болып өзгереді. Сот төрағасы және сот алқасының төрағасы лауазымына үміткерді судьялар өздері сайлайтын тәсіл енгізуді ұсынамын. Жоғары сот судьяларында сайлау арқылы таңдау тәсілін енгізген жөн. Ол үшін президент үміткерлерді баламалы негізде сенатқа ұсыну керек. Аталған салаға мықты заңгерлерді тарту үшін материалдық жағдай жасау қажет. Өткен жылдың соңында Қызылорда облысында судья мен оның хатшысы сотталды. Судья Гүлнұр Құрманбайдың азаматтық істер бойынша шығарған шешімдерін теріске шығарып, құжаттарды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне жіберген. Бала күтімімен үйде отырған екі әйел бұл істердің бәрінен хабарсыз болдық дейді. Кінәні мойындамайтындықтарын айтты. Бірақ сот оларға қатысты өз үкімін шығарды. Тергеу әрекеттері заңмен жолдармен жүргізбеген, менің құқықтарымды бұзылап отырып істеген. Сонда судьяның мәртебесі қайда? Бұл жағдай түрткі болғаны шиелі соттың төрағасы Күздебаев Мараттың жасалған кемшіліктер бойынша болған жағдайды ашы шындықты айтқан үшін маған жасаған әрекеті осы. Осы ғана келіп отыр ғой. Судьяның өзі осылай шешімге келіспей шырылдаса, қарапайым халықтың жағдайы не болып жатыр? Төрелігін айтады, әділдігін шығарады деген билеріміз ұлыққа батып жүр. Былтыр жемқорлық жасады деген айып тағылып ұсталғандардан 892 адам сотталған, ішінде 7 фемида өкілі бар. Бұлар тек қылмыстары толық дәлелденіп, сот үкімі шыққаны ғана, ал ісін сотқа жеткізбей ебін тауып, есебін асырып құтылып кеткендері қаншама. Ет сасыса тұз себесін, тұз сасыса не себесін дегендей. Енді осы сот шешімін шығарып жатқан кезде судьяның өзі біреуге тәуелді болып, немесе судьяның өзі әділетсіз шешімдер қабылдап жатса, ол бір жағынан адамның тағдырына кері әсерін тигізеді, екіншіден қоғамның ішінде билікке деген, бүкіл мемлекеттік жүйеге деген сенімсіздік туындады. Президенттің өзі пәрмен беріп отырғаннан жағдайдың күрделі екендігін аңғарған боларсыз, бірақ судьялардың мойындағысы жоқ. Өздерін тәуелсіз санайды, ешкімге жалтақтамайтынымыздан басқа жақ ашпайды. Бір таңғалатының өзі істеріне әділ болса жәбірленушілердің апелляциялық шағымнан кейін жоғарғы сот үкімді неге өзгерді? Егер де жоғарғы соттың қаулысында бірінші инстанциядағы сот немесе апелляциялық соттың судьясы өрескел қате жіберді деп көрсететін болса, онда әрі қарай сот жүруіне жіберіп, тәртіптік жаза көру мәселе шешіледі. Бұл жерде адам тағдыры тұрған ұмытпайықшы. Оларға шешім шығарып, соңғы нүктесін қояр кезде қателікке мүлдем жол берілмеу керек. Ал жаңылысты ма, жазасын алу керек. Кінәлі емес екендігі сотта дәлелденіп тұрады. Мысалға айтамыз, куә айтады, ақ күрткіде бір азамат болды дейді. А бірақ та іс бойынша ол жерде, төбелес болған жерде 4 күрткі болды. 4 ақ күрткі болды. Бұл былайша айтқанда бізде заңда көрсетіліп тұр. Сейілмеген күдік, ол жаңағы айыпталушының пайдасына пайымдалу керек деп. А бізде ондай жағдайларда көбінесе жаңағы тергеу органы бізде анықтайды.
yani tergeude kim anıktayt, mınau künäli, sol bulaşa aytqanda sotta sol orın tawıp jatat. Ol 99% yani tergeu organının şığargan ayıptau aktısı ökümge aynalıp jatat. Көрдіңіздер, бізде заңды өз ырқыңа ыңғайлап алатын түсі көп. Содан судьялардың көпшілігі судан ақ сүттен таза болып шығады. Есте болса, 2015 жылы тергеу соты қабылданды. Сотқа дейін істің өтер нүктесіне дейін таразылайды. Бірақ қорғаушылардың көңілінен шықпағанға ұқсайды. Олар барынша күдіктіге ауыр жаза тағайындап қояды деп отыр. Сотта судьялар ол шешімді өзгертулері сирек. Ақтап, әділдік үшін күрескендердің басынан сипап жатқан ешкім жоқ. Керісінше, өзі пара алған шығар деп күдікпен қарайды. Аш құлақтан тыш құлақ жақсы деп сот тергеумен келісіп үкім шығарады. Әрбір отырған күн үшін, мысалы, сома жасаса, онда жаңа тергеу органы егер де өзінің ісі дәлелденбей тұрса, ойлануға, яғни бұл көбірек отырса, ертең күн ақталып кетсе деген бір нелер туындауы да мүмкін. Егер қашып жүрген жерінен тергеудің шақырғанына келмеген жағдайда оны жабуға болады деп санаймын. Адвокат міндетті түрде отыру керек. Тек қана бір жаңа жылда аяз ата отыру керек сияқты отырғызып қояды мысалға. Әрине біз жаңағы ол заң бұзушылық бойынша ходатайство жазып атамыз, бірақ та тергеу органы бізді тыңдамайды. Сот тергеумен бірге қарбаласып, тың деректер ұсынатын қорғаушылардың еңбегі ескерілмей жатқан айтылды. Күдікті ақталса, жазықсыз отырған мерзіміне өтемақы алады. Бірақ қаржысы мардымсыз. Тергеу 2 айдан 2 жылға дейін созылатын істер болады. Судьялар мемлекетке шығын келмесін деген оймен сол сот тергеумен келісе сала ма? Шара қолдану мәселесі ол өзінің жаңа тергеушінің сол органның басшы құрамына байланысты. Оны сот мынандай жазаға тартыңдар деп оны баса көп деп айта алмайды. Жаза тарту мәселесін шешіңдер деп жеке қаулы шығарады. Біз қандай болсақ қоғамсының айнасы. Жүйе біздің өзіміздің болмысымыздың көрінісі да. Сондықтан бұл жүйенің жақсы болу үшін не істеуіміз керек? Отбасында дұрыс тәрбие беруіміз керек. Обал болады, сауап болады деген нәрсені біз баламыздың санасына сіңіріп, баланың санасына кішкентайдан адалдықты жалпы адалдықтың атына адалдықтың бәйгесіне атыңды қоссаң да олжалысын, қалсаң да олжалысын деген ұғым біздің балалардың санасына сіңу керек та. Сол кезде біздің қоғам алға басады. 35 жыл сот саласында қызмет еткен Бекет Тұрғараев үстіңгі жақтан қысым көрсетілетінін жасырмады. Төрағаның қас қабағына қарап тапсырмасын орындайтындар болады дейді. Егер ару жданы мықты, ерік жігер мықты судья болса, төраға айтса да тыңдамай өзінің шешімін шығарады. Бірақ елдің бәрі ондай емес қой. Барлығы да басшының қабағына қарайды, жағымсыз болып көрінгісі келмейді. Ал енді судья жеке басы әділетсіз болып, қисық үкім шығарып, немесе қисым шешім шығаратын болса, ол басымен жауап беретін болады. Мәслихат арқылы жаңағыдай халық сайлауы деп, халық судьясы деп аталатын мысалы. Ондай жасасақ та болатын. Сол кезде судьялар мысалы халық қонамай атса, егер де дұрыс шешім қабылдамай атса, халық өзі жаңағыдай кері қайтарып ала алатын. Дәл осы мәселеге де президент ерекше тоқталды. Қасым Жомарт Тоқаев қысым көрсетіп, адам тағдырымен ойнауға болмайды деді. Әрбір шешімнің артында бір адамның, отбасының келешегі тұрғанын ұмытпаған жөн. Құқықтық құрылымдар сотқа ықпал етпеуге тиіс. Бұл өте маңызды. Судьяларға әкімшілік қысым көрсететін амал тәсілдің бәрі жойылу керек. Елді шулатқан бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов пен оның орынбасары Олжас Әбішевтің ісіне қатысты сот үкімі шықты. Нүкте қойылды деуге әлі ерте. Экс-шенеунікке 2 айып тағылған еді, соның бірі бойынша ол ақталды, ал екінші шешімге айыпталушы келіспеймін деді.
Иртанова Елжана Амантаевича и Абишева Ужаса Амангельдиевича. Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 361-ші бабы 3-ші бөлімі 4-ші тармағында көзделген қылмысты құқық бұзушылық жасаған үшін Елжан Біртанов пен Олжас Әбішев кінәлі деп танылсын және осы бап бойынша Біртановқа 5 жыл мерзімге бас бостандығын шектеу түріндегі жаза, Әбішевке 4 жыл мерзімге бас бостандығын шектеу түріндегі жаза тағайындалсын. Соттың шешіміне жартылай көңілім толды, себебі мынау бірінші қылмыс бойынша санитарлық авиация туралы сот мені ақтады. Бірақтан әрине мынау екінші эпизод бойынша, цифрлық платформа бойынша біз сот шешімін келіспейміз. Әрине енді сот шешім қабылданды, заң бойынша біз адвокаттармен ақылдасып қажетті заңды шаралар ары қарай жасаймыз, апелляция береміз. Павлодарда спорт мектебінің есепшісі қазына қаржысын жымқырған. Ол өзі қызмет еткен 2 жыл ішінде бюджеттің 8 миллион 300 мың теңгесін қолды қылыпты. Сот есепшіге 3 жыл бас бостандығынан шектеу жөнінде үкім кесті. Жіп кетсе берсең, мұндай оқиға аз емес. Жыл басынан бері 1600-ден астам дерек тіркелген, былтырғы жылмен салыстырғанда 11%-ке артық. Ранкинг порталы осы аптада осындай мәлімет келтірді. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтың көбі Қарағанды облысында тіркелген. Онда 207 жағдай анықталып, бір жылда 3 есеге көбейген. Астанада 144 және Шымкентте 129 жағдай. Ал ең аз құқық бұзушылықтар әзірге жаңадан құрылған облыстарда Ұлытау 2, Абай 9 және Жетісуда 15 дерек тіркелген. Президент жолдауда жемқорлар сотталғанда олардың заңсыз тапқан қаржысы мемлекетке өтіп түгелдей мектеп құрылысына жұмсалуға тиіс деп тапсырма берді. Осы күнге дейін жемқорлар қалтасына басып үлгерген 100 миллиард теңгеден аса қаржы ел қазынасына қайтарылған екен. Бұл бастаманы ақтөбеліктер алғашқылардың бірі болып қолға алды. Сыбайластық қылмысымен тәркіленген 196 миллион теңгені мектеп және спорт алаңының құрылысына жұмсалды. Ақтөбе облысы департаментімен сыбайлас жемқорлық істері бойынша тәркіленген қаражат сол мектепті аяқтауға, сол мектептің құрылысын аяқтауға қазіргі уақытта бағытталып жатыр. Жаңа мердігер анықталып, сол мердігер 2 жылдың аяғына дейін осы құрылысты бітіруге бізге жалға қол қойды. Жаңа жылдан бастап оқушылар жаңа мектепке кіріп, ескі ғимараттан көшетін болады. Бір күнде бұл қасіреттен құтыла алмасымыз ақиқат, бірақ соған сананы қалыптастыру қажет. Бәлденіп, пара сұрап, дәнігіп, дүние дәметкендерге қоғам болып тойтарыс беру керек. Арлы адам ғана ел алдында ардақты болатынын қаперде ұстайық. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.